Ё-моё, вообще жақсы. Че то мен қайдамын? Ей, мен қайдамын? Сіздер кімсіздер? Біз «Игра в кальмара» дегенді жүргізетін жүргізушілерміз. Ё, қайдағы «Игра в кальмара»? Достар, сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Джонни Кз арнасы. Достар, мен қайдағы бір «Игра в кальмара» деген ойынға алып кетті дей ма, бір нәрсе дейді. Вообще мен бұл ойында жүрген жоқ қой, үйде едім ғой мен. Сен бұл ойынды өтетін болсаң, саған көптеген ақша береміз, яғни изумруд барлығын. Тез қолыңдағы пышақты бер. Ё-моё, достар, біз сонда төрт. Бұл неге төрт? А, достар, мен төртінші болып жүруім керекпін да. Жарайды, ал кетіп көрейік, достар. Мен бұл елде шыны әйнек дей ма, сондай бір нәрсе деді. Кәні, көрейік, достар. Точно екеуі де біреуі берік та, иә, берік екен, достар. Болды, біреуі бітті. Екіншісінен, ё-моё, мен үшіншімін, достар. В общем, короче, мен мына жақтан өте салу керек қой маған деген. Қазір мына жақтан, опа, опа! А! Ё-моё, достар, көз алдымда біреу жарылып кетті. Давай, мына жаққа қарай секірейік. Құрсын, болмайды екен мына жақта. Уже біліп алдым біреудің жарылған арқылы. Рахмет. О, мынау қауіпсіз екен да. Ендеше, достар, біз енді мынаған секіруіміз, мына жаққа секіріп көрейік. Енді тұр, бәрін жазса да, бәрін түзу қылмай береді ғой. Давай. Ойбай, мына жерге түсіп кеттім. Ё-моё, достар, мына жақ тірі болады екен. Давай, ал кеттік алдыға. О, алды нормально екен, достар. Енді, достар, мына жерде екі таңдау: оң жағы ма, сол жағы ма, қай жағы екенін білмеймін. Дай, пластикалық бір нәрсе, бір нәрсе дейді, сондай лақтырып көрейік. О, болмайды екен да. Мә, аналар көріп қоймасын мені. Көріп қойса, атып тастайды ғой мені да. Жарайды, мында ақырын ғана түсейін енді, құлап кетпейін. Өзім қорқып тұрмын енді, құласам, біттім ғой. О, болды, болды, все, все, все. Мына жерге лақтырып, о, секірдім. Мынау болуы мүмкін. Давай, мына жаққа лақтырып көрейік, достар. Бұл болмаса, ой, алынбай қалды ма? Секіріп кетпеу керек, секірсем, құлап кетуім мүмкін. Оп, ю, мынау екен ғой. Давай, достар, көрінбей тұрса, мына жаққа секіріп кетейік. Ух, болды, мынаның барлығын құлатып тастайыншы, әйтпесе нервім қайнап тұр. Мына жерге құлатып тастайын. Болды, барлығын осы жерге секіре сал. Ё-моё, достар, секіре сал дейді. Жарайды, енді не істейін, секіре салайын ба? Секірсем, секірейін енді. Точно секіру керек па, білмей тұрмын мен. Жарайды, секіре салайыншы.